Ассалаумағалейкум, қадірмен жамаат. Бастай береміз ау деймі? Комментарий сөндіріп қойайын. Альхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах, ва аля алихи ва сахбихи, ва ман табиахум би ихсанин иля яумил джаза. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته قدر من المسلمان باورلар. Енді бүгін мен кішігірім локация үшін кешірім сұраймын. Бүгін мен өз үйімде емеспін. Дәл қазір қонақтамын. Сол себепті осындай бір артымда тұрған терезе, жалюз. Бірақ сіздерге бүгін әйтеуір уәде етілген эфир болды. Пайғамбарымыз Мұхаммад саллаллаху алейхи уассаламның оразасы қандай болды деген тақырыпта. Біз сол тақырыпта сөз қозғайтын боламыз. Әлбетте, ең бірінші айтылатын нәрсе, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалама ораза ұстауды қатты жақсы көрген. Ораза ғибадатын жасауды, оразаны әрдайым тұтып жүруді, білесіздер, Пайғамбарымыз өте ұнатқан, басқа сахабаларына да бұны үгіттеген, және де ережеп айынан бастап, Аллахумма барик лана фи раджаби ва шаъбан ва баллигна рамадан, я Аллах тағалам бізге ережепте, шаъбанда берекет беріп, бізді Рамазанға жеткіз деп дұға тілейтін. Міне Аллаға шүкір, бірең санаулы күндері біз Алла тағала нәсіп қылса, сол Рамазанға аяқ басып кірейін деп жатқан жағдайдамыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалама бұл оразады қалай ұстады? Ең бірінші біз мән беру керек болған нәрсе, Пайғамбарымыз оразаға асыққан. Пайғамбарымыз ережеп айынан бастап ораза ұстап, Шағбанда толық ораза тұтқан дейді. Көптеген хадистер бойынша дәл солай Рамазанда да толыққанды оразаға кіретін тұғын Пайғамбарымыз. Тіпті имам Ибн Хузеймада келетін хадисте, және де имам Ибн Хиббан деген кісілердің кітаптарында келетін хадистерде Пайғамбарымыз не деп айтқан? Сахабалардың жинап алып, Шаъбан айында айтатын, сендерге ұлық ай келе жатыр деп. Сендерге ұлық ай келе жатыр. Ол айда қадір түні бар, ол айда Құран түскен, ол айда мынаны істеңдер деп келетін ұзақ хадистер бар. Пайғамбарымыз үйістіп, сендерге келе жатыр деп айтып ескертетін. Бізде интернет желісінде ал қадірменді мұсылмандар келе жатыр деп ескертеміз де, бізде көрдіңіз бе? Дәл осыны үйренген Пайғамбарымыздың сахабасы Омар радиаллаху анху Пайғамбар келе жатыр дегенді не деп айтқатын? Қош келдің, бізді тазартуға келген Рамазан деп күтіп алатын да. Мархабан би мутахирина я Рамадан. Ол сөйтіп күтіп алатын тұғын дейді. Көрдіңіздер ма? Пайғамбарымыздың тәрбиесін алған сахабалар оразаны сағынышпен күтіп алатын еді. Бұл бірінші мәселе. Екіншіден, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалама оразада міндетті түрде өзгеретін. Пайғамбарымыз жайында Айша анамыз айтады, Пайғамбарымыз өте жомарт еді, оразада жомарттығы күшейетін еді дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам құлшылықты көп істейтін еді, бірақ оразада құлшылығы одан да қатты көбейетін еді. Пайғамбарымыз жақсылық істеуде жел сияқты еді. Ораза айында Пайғамбарымыз гиперактивный болатын, яғни біздің тілімізбен айтқан кезде. Пайғамбарымыз ерекше режимді қосатын оразада. Бүкіл түнгі құлшылық, намаз, садақа, қандай мешіт, тарауых, Құран не бар, барлығы өсет, өзгерет. Пайғамбарымыз оны көбірек қылып жасайды, көптен қылып жасайды. Міне өйткені неге? Өйткені оразада барлық істеген амалдар көбейет, еселенет. Алла тағаланың мейірімі көптеп жауып тұрады. Кешеден білесіздер, интернет желісінде жариялаған болатынбыз. Не деді? Мынау Ибрахим ан-Нахаи деген үлкен табиғин ғалымдардан жететін сөздерде айтты. Осы Рамазан айында қылатын тәсбих, мысалы субханалла, субханалла, субханалла деп айтатын сіздердің зікірлеріңіз басқа өзге айларда айтатын 1000 зікірден артық. Бірлет. Ойлаңызшы, Рамазанда субханалла деп айттыңыз,
Ал басқа айда сіз субханалла, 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 субханалла. Мен қазір ойлаңызшы, 15 рет қана айтып үлгердім да. 18 рет па, сондай рет қана үлгердім. Ал мен Рамазандағы жаңа бір субханалла дегеннің қадіріне жету үшін 1000 рет айтсам да жете алмаймын да. Өйткені Ибрахим ан-Нахаи деген кісі не деді? Мен сіздерге айта кетейін, Ибрахим ан-Нахаи деген өзінің заманындағы ең мықты номер 1 ғалым болған. Ең мықты номер 1 ғалым болған. Ғалымдардың арасында таластар бар, кім ең үлкен табиғин деген кезде біреулер Хасан аль-Басри деді, біреулер болса жаңағы Уайс ал-Қарни деді, біреулер болса осы Ибрахим ан-Нахаиды жатқызған адамдар барды. Сол себепті Ибрахим ан-Нахаиның осы сөзі имам Ибн Раджаб ал-Хамбалидің Латоифул Маариф деген кітабында келеді. Ойлаңызшы, ол жерде жақсырақ деп айтады. Дәл солай адамның бір ракағат намазы басқа өзге айларда істеген 1000 ракағат намаздан абзалырақ, күштірек, жақсырақ деп келеді. Сол себепті Рамазанда пайғамбарымыз сол үшін өзгерген. Кез келген амалы көбейіп жатыр, акцияда. Және де оның үстіне не бар? Қадір түні бар да. Қадір түні ол вообще кетеді да еселеніп. Сол себепті Рамазан ол Алла тағаланың тарапынан бізге беріліп жатқан, көрсетіліп жатқан акцияда. Көрдіңіз ба? Бір зат алда, қалған 1000 подарок. Мысалы айтады ғой, ана 2 кроссовки алда дейді, Фло деген жерлерде, Уайкикида 2 зат алда, біреу подарок деп қояды да. Көрдіңіз бе, мына жерде бір таспих айтта, қалған 1000 подарок. 2 ракағат намаз оқы, тағы 1000 ракағат подарок. Бір Құран аят оқы, 1000 ракағат, 1000 Құран аяты тағы да подарок. Осылай ол. Алла тағаланың бізге шексіз подарок таратып атқан, яғни сый ақы беріп жатқан ай. Ол жасырын емес. Тағы өзге бір хадистерде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам әрбір күнді не үшін үйтіп бағалауға, неге өзі бағалаған, неге өзінің ісімен көрсеткен? Өйткені өзінің бір сөзінде имам Ибн Хузайма деген кісінің сахих кітабында келетін хадисте не деді? Кез келген нәпіл амал парыздың сауабына тең келеді, ал парыздың амалы 70 парызбен тең келеді дейді. Қараңыздар. Мысалға, Рамазанда оқылатын қарапайым нәпіл намаздар болады да, любой духа болсын, тахаджуд, ауабин, жаңағы бесінің бекітілген, бекітілмеген, екінтінің бекітілмеген, осының барлығы парыздың сауабын алады да, ал парызың 70 есе көбейеді. Бұл не деген сөз? Рамазанда көп ұйықтай беруге, еріншектікке жол жоқ. Бір ай сіз өз-өзіңізге айту керексіз, мен гиперактивный боламын. Мен бір айға шыдап беру керекпін, мен бір айда шаршамау керекпін. Любой адамның заряды жетеді бір айға. Әсіресе осы жерде отырған жастарға мен соны айтар едім. Бір айға сіздердің зарядтарыңыз жетеді, бізбен сіздердің. Иншалла біз бір айға деп ниеттенек, Құдайдан сұрайық, Алла тағала бізге Алла нәсіп қылса, сол бір айды ерекше құлшылықпен өткізуге нәсіп қылсын деді. Қараңызшы, енді пайғамбарымыз жаңағы хадисте не деді? Нәпілге парыздың сауабы жазылады, ал парызға 70-тің сауабын жазылады. Сосын тұрды да, сендер осы айда ауызашар беріңдер деп айтты. Сол кезде сахабалар тұрды да, я Алланың елшісі, біздің ауызашар беруге жағдайымыз жоқ деді. Я ауызашар үй қонақ шақырудың өзі үлкен затрата ғой, негізінде үлкен қаншама қаржы жұмсалады. Бірақ пайғамбар айтты, сіздер ауызашар беріңіздер. Сахабалар айтты, оған жағдай жоқ деді. Я пайғамбарымыз айтты, ең болмағанда деді. Қараңыздар, сумен деді, құрмамен болсын, сүтпен болсын, біреудің аузын аштырыңдар, және де біліңдер, оразада шөлдеген адамның аузын аштырып, оған су басқан адамға Алла тағала қияметте ол адамның шөлін басады. Не нәрсе арқылы? Менің хаузымнан, менің кәусәрімнан оның шөлін басады, ол жәннатқа кірмейінше шөлдемейді деп айтады. Қараңызшы, қандай керемет нәрсе. Пайғамбарымыздан қандай сүйінші, үлкен хабар келіп тұр. Сол себепті, қадірменді бауырлар, бұл пайғамбар не үшін артынша осыны қосты? Өйткені жүгіру керек адам. Су тарату керек, құрма тарату керек. Ерекше режимді қосу керек. Осы жерде
бір лайфхак. Иззуддин ибн Абдиссалам деген кісіден бір лайфхак. Білесіздер, пайғамбарымыздың мынандай хадис бар. Кімде-кім оразаның 30 күн оразасын ұстаса, сосын Шәуәл айының 6 күн оразасын ұстаса, Шәуәл айының 6 күн оразасын, ол 1 жылдық оразаның сауабын алады деді. Бар ма ондай? Бар. Имам Муслимнің Сахих кітабында бар. Енді ғалымдарымыз түсіндіреді ғой, неге 1 жылдық сауап болады? Өйткені білесіздер, кез келген жақсылық Алланың құзырында кемінде 10 есе болып жазылады. Кемінде. Как минимум. Ал енді 36 күн оразаны 10-ға көбейткенде қанша болады? 360. Ал 1 жылда 360 күндей бар, демек сол 1 жылдың сауабы жазылады. Пайғамбарымыз осы үшін айтты. Яғни хикметі осы. Дәл осылай, жаңағы Иззуддин ибн Абдиссалам деген кісі не дейді? Рамазанда 36 адамның аузын аштыртқан адам да 1 жыл бойы ораза ұстағанның сауабын алады дейді. Өйткені 36-ны 10-ға көбейтесің 360, күнде біреудің аузын аштырып жүргендей сауап аласыз да. Бұл біздің ғалымдардан бізге берілген лайфхак. 36. Тағы да 1 жылдық сауапқа қол жеткізудің тағы бір жолы. Субханалла. Қандай мейірім, рахым есіктері Алла тағала тарапынан. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалама осы айдың әрбір күнін бағалайтыны соншалық. Пайғамбарымыз не деп айтты? Сіздер бір хадисті білесіздер. Бұл Сунан кітаптарында, Абу Дауд, Термизи және де өзге де кітаптарда келеді бұл хадис. Бұл хадис сахих болып саналады, мықты, дұрыс болып хадистердің қатарынан болып саналады. Пайғамбарымыз не деді? Кімде-кім ешқандай бір себепсіз оразаның 1 күнін жіберіп алса, ауырған жоқ, сапарға шыққан жоқ, ешқандай себеп жоқ, просто алды да ауыз аша салды. Сол күні мен әбетте бір жерге қонаққа шақырып қойған, сол күні бір жарысым бар еді, сол күні біз класстастармен кездесіп жатқанбыз, подружкаларымызбен жиналып жатқанбыз, достарымызбен бір PlayStation ойнайын деген бір болмайтын бір нәрсеге бола, бір күн оразаны пропускать етті. Пайғамбарымыз не деді сол хадисте, білесіздер ме? Жалғастырып сөзін айтты. Кейін сол күннің өтемін өмір бақи ораза ұстаса да жабылмайды дейді. Ойлаңыздаршы, хадисте дәл осылай келеді. Куллу дахр, өмір бойы ораза ұстаса да ол күннің өтемін ол жабылмайды. Әлбетте ол бір күнді байқамастан қаза қылып алса, бір күн қазасын өтеп береді. Себепсіз ораза ұстап, аузын ашып жіберсе, 60 күн қазасын өтеп береді. Ол түсінікті. Бірақ та пайғамбар нені айтқысы келіп отыр? Сауабын айтқысы келіп отыр да. Яғни сол күні берілетін сауап, сол күні берілетін Алланың ерекше мейірімі төгілетін рахымына кейін ораза біткеннен кейін өмір бақи ораза ұстап шықсаң да, ол бір күннің сауабына жете алмайсың дейді. Демек, оразаның әрбір күні, әрбір сәті өте қатты, бағалы. Пайғамбарымыз сол сөзін не деп айтты? Жаңағы имам Ибн Хузайманың хадисінде, ораза айы мұсылманның ризық несібесінің көбейетін айы деді. Не үшін? Өйткені бір садақа берген кезде, ойлаңшы, ол кетеді да, ол от души көбейіп кетеді, былайша айтқан кезде. Субханалла. Сол үшін қадірменді бауырлар, әрбір күнді бағалаңыздар. Пайғамбар міне әрбір күнді бағалап, осылай ораза ұстаған. Мен осы үшін айтып отырмын. Не үшін пайғамбар гиперактивный болды? Пайғамбар не үшін олай істеді? Пайғамбарымыз өйткені оразаның сауабын білді. Пайғамбарымыз осындай ерекше болды. Біз де ерекше болайық. Жай күндерімізбен Рамазандағы күндер ұқсап қалмасын. Біздің адамдар керісінше еріншек бола бастайды.
Рамазанда көбірек ауыз ашардың уақытына дейін бір көбірек ұйықтасам, көбірек бесполезный, ешқандай пайдасыз іспен айналыссам, әйтеуір уақыт өткізуді ауыз ашарға дейін. Алтын уақыт қой, алтын. Оны жіберіп алуға болмайды. Бір демалма демеймін, демалып алыңыз арасында. Бірақ біреулер болады ғой енді, ұйықтап, сәресін ішіп алады да ұйықтайды, екінтіге дейін ұйықтайды, сосын екінтіде тұрып жуынып шайынап, сонымен ақшам болады, ораза ұстап шаршадым дейді да. Ол ораза. Шіркін-ай, пайғамбарымыз бізді көрсе не айтар еді, субханалла, қатты ұяласың да. Кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламы білесіздер, негізінде ораза хижреттің 2-ші жылы бізге парыз етілді. Пайғамбарымыз 11-ші жылы қайтыс болды. Ғалымдар айтады, пайғамбарымыз өмірінде 9 жыл ғана ораза ұстап көрген. Мысалға 9 жыл подряд қана ораза ұстап көрген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам. Пайғамбарымыз сәресінде берекет бар деп айтатын. Сәресі уақытында пайғамбарымыз далада бір сахабаларды көріп қалса, пайғамбарымыз көше кезіп, өзі сөйтіп ой жүгіртуді жақсы көретін пайғамбарымыз. Сахабаларын көріп қалған кезде, жүріңдер берекетті тамақты ішейік деп, сәресін ішетін сахабалармен. Дәл үстіп сөйлейтін дейді. Жүріңіздерші, берекетті болған тамақты ішейікші деп айтатын дейді. Және де пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалама Рамазан уақытында да кейбір кезде бір үлкен бір неге аттанатын еді дейді. Жорықтар болатын болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ешқашан оразаны тастамайтын еді. Бірақ кейбір кезде үлкен бір соғыс уақытында сахабаларымен сапарға шыққан кезде, күн қатты ыстық болған кезде, пайғамбарымыз енді басқалар күтіп отпайды, Рамазан айы мұсылмандарға тиіспей-ақ қояйық, олар ораза ұстап отқан шығар деп отпайды басқалар. Сол кезде бір жорықтар болып қалатын. Ең қызығы кітаптарда имам Бухарида келетін хадис бар. Кунна маан наби саллаллаху алейхи уассалама фи сафар деп басталады. Біз пайғамбарымызбен сапар уақытында бірге болған едік дейді. Өте қатты ыстықтың себебінен дейді, сахабалардың көбісі, соғыста жүрген адамдардың барлығы қолдарын бастарына қойды дейді. Ыстық бастан қатты өтіп баратқаны соншалықты, қолдарын бастарына қойып, ыстыққа шыдай алмай бара жатты дейді. Сондай қатты ыстық күндері, жаңа хадисте келеді, пайғамбарымыз және Абдулла ибн Рауаха деген сахаба ораза ұстайтын еді дейді. Яғни пайғамбарымыз ыстық күндері де ешқашанда оразасын тастамаған. Пайғамбарымыз білесіздер, Рамазан айы келмесе де пайғамбарымыз не істейтін еді? Кейбір кездері 2 күн подряд ораза ұстайтын. Ол қандай? Мысалға, понедельник күні бекітсе, пайғамбарымыз среда күні бірақ, оны вторник күні бірақ аузын ашады. Бірақ оны ешбір мұсылманға істе деп айтқан емес, керісінше істегендерді тыйды. Ал пайғамбарымыз неге үйтіп жүре беретін еді? Себебі не деп айтатын еді? Раббым мені тамақтандырды. Мені Алла тағаланың өзі тамақтандырады деп пайғамбарымыз өзі сөйтіп айтатын еді. Көрдіңіздер ме? Пайғамбарымыз ораза уақыттарында тахаджуд намазын оқитын. Тахаджуд намазын қалай оқитын білесіздер ме? Пайғамбарымыз тахаджуд намазында, Айша анамыз айтады, ол кісі 11 ракағат намаз оқитын дейді. 3-і үтір, 8-і тахаджуд. Соны 2-2-ден бөліп оқиды екен, 2-ден сәлем береді, тұрады тағы 2, тұрады тағы 2, осылай 8-ге жеткізеді екен, хадистер бойынша. Сол кезде қалай оқиды білесіздер ме? Пайғамбарымыз жатады екен ұйқыға. Атып тұрып, пайғамбарымыз бірден Али Имран сүресін оқи бастайды екен, оқып бастайды екен да, барып, дәретін алып пайғамбарымыз намазын оқып кетеді да, алғашқы 2 ракағатты тезірек оқиды екен. Ортаңғы 4 ракағатты асықпай оқиды да, соңғы 2 ракағатты тағы да тездетіп бітіреді екен да. Сөйтсе неге десе, пайғамбарымыз ұйқыдан тұрысымен ұйқысын бірден ашып жіберу үшін Құран оқып кетеді екен да, және де алғашқы 2 ракағатта бірден ұйқыдан сен енді тұрдың ғой, мысалға, ұйқы қысып жіберуі мүмкін. Асықпай оқып отырсаң да, пайғамбарымыз сол үшін алғашқы 2 ракағатта тезірек оқитын, қалған 4 ракағатта асықпай оқитын деп келеді. Әдейі ұйқысын ашылу үшін, намазда бодрый тұру үшін пайғамбарымыздың істейтін әрекеттері сондай еді дейді ғалымдарымыз. Одан кейін тағы да айтайын дегенім, қадірменді бауырлар, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалама оразада бос сөзбен айналысуды қатты жек көретін.
Тіпті Алла тағала Құранда білесіздер айтады. Алла тағала айтады: "Уамур ахлака бис-салати вастабир алейха". Отбасыңды намазға бұрыр да, өзің де соған сабыр қыл дейді. Намазыңды отбасыға бұйырып, өзің соған сабыр қыл дейді. Пайғамбарымыз дәріс үйрететін. Оразада өзінің отбасын, жақындарын таң намазына тұрғызып, түнгі намаздарға тұрғызып, тұрыңдар, оқиық, намазға келейік деп, ерекше сондай түндерін тірілтетін деп келеді. Пайғамбарымыз осылай айналысатын. Және де ал күндізгі уақыттарда бос сөздерден, өсектерден пайғамбарымыз тыятын. Білесіздер, имам Ахмадтың хадис жинақтарында мынандай бір ауыр хадис бар. Имам Ахмад деген кісінің Муснад деген кітабы бар. Сол жерде мынандай ауыр хадис бар. Ол жерде айтылады: пайғамбар уақытында бір екі қыз ораза ұстап жүрді дейді. Сөйтіп кенеттен бір сахаба келеді де: "Я Расулалла, манағы бір екі қыз бар еді, ораза ұстап жүрген, қатты қысылып кетті екеуі. Ауыздарын ашып жіберсінші. Екеуі сондай қатты шөлдеп отыр, оларға өлім келейін деп тұр. Я Алланың елшісі, ауыздарын ашсыншы" дейді. Пайғамбарымыз бірден келеді де, екеуінің алдына тәрелкесін қойып, "Қанеки, құсыңдар" деп айтады дейді. Дұға тілейді де, "Қанеки, құсыңдар" деп айтады дейді. Сол кезде екеуі құсқан кезде қан құсады, кесек-кесек ет құсады дейді. Сол кезде екеуі қатты таң қалады. Пайғамбарымыз айтады: "Бұл екеуі ауыздарын бекіткен уақытта адал аспен бекітіп еді, кейін олар күні бойы өздерінің бауырларының еттерін жеумен айналысты" дейді. Міне мынау сол қан, соның кесек еттері деп айтады. Яғни не нәрсе? Өсек айтқан, ғайбат айтқанда. Алла тағала Құранда айтады ғой: "Ғайбат айтпаңыздар, сендер өздеріңнің бауырларының етін жегенді жақсы көресіңдер ме" деді. Яғни ғайбат айту туған бауырыңның етін жегенмен бірдей. Пайғамбарымыз содан тиятынды. Білесіздер ме? Пайғамбарымыз тіс тазалайтын бір таяқшаны беріп кетті дейді жанындағы бір кісілерге. Не болды десе айтады дейді: "Мынау жаңа ғана ғайбат айтқаныңнан тістеріңнің арасында сол арам еттерден болған нәрселер тұрып қапты, тазалап жібер" деп ескертіп жіберетін дейді. Бос сөз, ғайбат ол оразаға жаман әсерін тигізеді. Пайғамбарымыз тағы бір хадисінде айтады: "Ас-сияму джунна", ораза ол қалқан, бірақ оны сындыратын нәрсе бар деді. Ғалымдарымыз ол не деген кезде ол өсек ғайбат деп айтқан. Сол себепті бұл хадисті кейбіреулері, мана қыздардың құсатын хадисін кейбіреулері әлсіз десе, бірақ имам Ибн Раджаб аль-Хамбали Латоифул Маариф кітабында мына жерде келеді. Айтады: Алла тағала Құранда қарап отырсаңыздар, Бақара сүресінің 187 аятында сендерге түнге қарай сендерге ішіп жеу рұқсат етілді дейді. Оразаның уақытында да ішіп жеу сендерге рұқсат етілді деді 187 аятта. Бірақ 188 аятта "Вала таккулу амвалакум байнакум бил батил". Сендер бір-бірлеріңнің ақыларыңды, бір-бірлеріңнің малдарыңды ақысыз жемеңдер деп адамның ақысын жеу жайында айтты дейді. Не деген сөз? Қараңыздар, связканы көрдіңіздер ме? Құранның аяттарының связкасы кірпіш сияқты дейді. Үйдің құрылған кірпіш сияқты дейді. Міндетті түрде бір-бірімен байланысы бар. Алла тағала күндіз тамақ, түнде тамақ жеу жайында айтады да, күндіз адамның ақысын жемеу жайында айтады. Ал біреудің артынан ғайбат айту, ол адамның ақысын жеу. Соның ақысына кіру, соның арына, намысына кіру да, ол оның ақысы. Қараңыздар, қандай нәрсе. Өте сақ болыңыздар. Пустословиеден. Егерде, білесіз бе, мен өсек ғайбаттан қалай арыласыз? Жалпы бос сөзден арылсаңыз, өсек ғайбаттан арыласыз. Ал бос сөзден арылмасаңыз, ол бос сөз өзі сол ғайбат пен өсекке бір апарғысы кеп тұрады да. Жай пустасы пұтып кете береді да.
Ал енді дұрыс әңгіме, діни әңгіме, жақсы әңгіме. Әлбетте тек дінді айта берме дейміз. Биология бар, психология бар, география бар. Қандай сөйлесетін тақырыптар көп білімді адамдар үшін. Бірақ ғайбат айтудан. Біреу ғайбат бастап жатыр ма? Теманы ауыстырып жіберіңіз да. Анау не ғой, машина, күшті машиналар шығып жатыр ғой қазір, Теслалар шығып жатыр екен ғой. Теманы ауыстырып жібер да, болды. Көрдіңіз бе? Сондай әрекеттерге біз көшуіміз керек. Міне пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның оразасы осындай болған. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалама ораза уақытында Құранды көбірек оқитын, тіпті Жибрил алейхиссалам оған оқып беретін, ол Жибрилге оқып беретін. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалама осындай әрекеттерді істейтін. Пайғамбарымыз тараух намазына ораза уақытында әдейі кейде барып, кейде бармайтын да. Сөйтіп, неге олай істейсіз деген кезде, мен күнде бара беретін болсам қалмай, үмметім бұны өздеріне парыз деңгейіне, уәжіп деңгейіне көтеріп қоятын еді. Сол себепті үмметіме бұл уәжіп деңгейінде көтеріп қоймас үшін мен бірде барам, бірде бармайым деп. Пайғамбарымыз әдейі мені өйстіп істейтін болған. Сол себепті пайғамбарымыз үйінде де намаз оқитын. Бірақ біз тараух намазына баруымыз керек. Сахабалар қалмаған. Білесіздер, пайғамбарымыз мынандай хадис бар. Бұл сахих риуаяттарда келеді. Муслим ба, Бухари ма екеуінің біреуінде келеді. Бір күні пайғамбарымыз Абдулла ибн Мас'уд деген сахабасына айтты: Абдулла, иқра алейел Құран. Ей Абдулла, маған Құран оқып берші деп айтты дейді. Сол кезде Абдулла айтады: Я Расулалла, я Алланың елшісі, Құран Алла тағаладан сізге түскен ғой дейді. Сізге түскен кітапты өзіңізге қалайша оқып берем деген кезде Абдулла ибн пайғамбарымыз айтты дейді: Абдулла, мен Құранды қалай оқығанды жақсы көрсем, тыңдағанды дәл солай жақсы көрем дейді. Ойлаңызшы. Демек, ғалымдарымыз не деді осы хадиске қарап отырып? Оқыған адамға да, тыңдаған адамға да сауап бірдей жазылады деді. Бұл мән беретін нәрсе. Оқыған адамға да, тыңдаған адамға да сауап бірдей жазылады деді. Өйткені пайғамбар не деп тұр? Қалай оқыған жақсы көрсем, дәл солай тыңдаған жақсы көрем деп тұр да. Демек, сауап екеуіне бірдей. Бұл не деген сөз? Демек, сіз тараух намазынан қалмасаңыз, мешітте болатын, оқылатын Құран хатымнан қалмасаңыз, өзіңіз де бір хатым оқығанның сауабын аласыз. Ал керек болса. Қандай сүйінші хабар пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламадан. Міне, біз осы нәрсеге тырысуымыз керек. Сол себепті баршаларымыз ауызашарға шақырған уақытында ұзақ болған әңгімеге берілмей, тараух оқиық, мешітке барып деп айтып қояйық та. Енді біреулер қатты қиналып жатса, үндемей өзіңіз шығып кетіп тарауқыңыздан қалмаңыз. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам осылайша Құранға деген мәмілесі Рамазанда өзгеретін. Сіздерге информациямен бөлісейін. Ол не деп айтатын еді? Ешқандай жерде айтылмаған эксклюзив. Эксклюзивный информация. Эксклюзив деген кезде телефонның құлап қалғаны қалай кетті, құдай-ау. Бір эксклюзивный информация бар сіздер үшін. Мысалға бір кітаптарда біз мынандай нәрсені оқыдық барлығымыз. Имам Шафиғи, имам Абу Ханифалар, бұл кісілер Рамазан айында Құранды көп оқитыны соншалық, күніне 2 рет хатым қылып тастайтын. Сонда айына 60 мәрте Құран оқитын. Ойлаңызшы. Бір айда 60 мәрте Құран оқитын дейді. Күндіз бір хатым, түнде бір хатым Құранды. Құранмен өмір сүретін болған ғой адамдар. Тіпті бір кітаптарда мынандай нәрсе кетеді. Мысалға, біреуден сұрайды дейді: Ей, ана серік қайда тұрады десе, примерно осы жерден бір 50 аят. Ойлаңызшы, Құранмен өлшейтін болған ғой. Ана берік қайда тұрады десе, осы жерден примерно бір 2 сүредей жерде тұрады. Өйткені олар жүріп Құран оқи беретін да. Жатқа біледі ғой. Жүріп Құран оқи береді. Өлшеуі Құран болатын. Сіз тұрып, Алматы мен Қаскеленнің арасы қанша десе, біреу тұрып, 50 километр ғой деп.
Олар үйтіп сөйлемейтін да. Алматының Қаскелеңнің арасы қанша десе олар тұрады да. Примерно бір Ясинмен бірдей болып қалады деп олар сөйтіп өлшейтін да. Ясинді оқышық. Көрдіңіз бе, олар сондай Құранмен өмір сүрген ғой. Енді қараңыздар, имам Абу Ханифа, имам Шафиғи 60 рет Құранды оқып шығатын деген кезде мен баяғыда ойлайтын, бұл фантастика деп. Ол невозможно нәрсе, қалай ол 2 рет Құран хатым сөйтсек иманымыз көтере алмайды екен ғой ондай әңгімені. Фантастика деп ойлап қаламыз. Бірақ осы Қазақстанда мен алдында бір ұстазымызбен сөйлестім. Ол жасырын емес, ол Арман ұстазбен. Арман ұстазымызбен сөйлесіп жатсам, Арман ұстаз айтады, баяғыда дейді, ілгерде мен солай 60 рет оқитын едім дейді. Ойлаңызшы. Енді ол мақтанып айтып жатқан жоқ оны. Бір әңгімеден шығып кетті да Құран оқу мәселесінде. Мен бір кездері сөйтіп 60 қылып оқитынмын дейді. Қазір әлсіреп қалдым. Қазір мынау Меккеге барған кезде күніне 1 рет хатым қылып атырым деген сөзі менің есімде қалып қойды. Күніне 1 рет, айына 1 рет хатым қылсаң, шүкір ғой, шүкір. 600 бет, 114 сүре, 6600-ден аса аят, 30 пара. Ойлаңызшы, күніне 2 рет. Субханалла. 600 беттік кітап күніне 2 рет. 150 беттік кітапты күніне 1 рет бітіресіз ба? Салыстыру үшін айтып жатырмын да. Сол үшін бізде ондай ұстаздарымыз бар, бірақ олар айтпайды. Айтпайды ұстаздарымыз. Құранды көп оқиды. Сырттан білінбейді. Біздің ұстаздарымыз, Аллаға шүкір, әрқайсысын танимын, жақсы танимын. Әрқайсысы сондай бір ер жүрек, азамат, елге, жерге, дінге жанашыр, тақуалықтары бар, Құранға деген махаббаттары бар, ерекше ынталы біздің ұстаздарымыз. Әлхамдулилла. Міне пайғамбарымыздың жолын көрсетіп беруші міне сол кісілеріміз. Алла тағала бізге пайғамбарымыздың оразасына сәл болсын жететіндей күш қуат берсін. Алла тағаладан күш қуат сұраңыз, тырысыңыз, жүгіріңізші өзі, тоқтамай. Құдай өзі күш қуат береді. Ал бүй жата берсең, конечно ол. Білесіздер, не дейді? Бүйтіп айтады. Россияда, орыстар бізде сөйтіп айтады ғой. Как Новый год встретишь, так его и проведешь деп қояды. Сөйтсе пайғамбардың сөзі бар екен. Білесіздер ме қандай? Рамазанды қалай өткізсең, солай жыл бойы боласың дейді. Рамазанды гиперактивный, зарядный, продуктивный, жан-жақты болып өткізсеңіз, жыл бойы многогранный, өзіңізде энергичный боласыз да, без всяких энергичных напитков. Ал енді Рамазанда жалқаулық болса, Рамазанда жалқаулық басқан адам бух деп басқа айларда тіріліп кете ме? Басқа айларда босатылады ғой, шайтандар, нәпсі, шайтандар босатылып, о кезде гиперактивный болып кету әлде қайда қиындау болады. Аллаху субханаху ва тағала баршаларымызға үлкен сауаптан жазып, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның артынан ерген шынайы үммет болуды нәсіп қылсын. Алла тағала баршаларыңыздан разы болсын. Қадірменді бауырлар, ай машалла, амансыздар ма? Оразаларыңызға дайындық қалай? Білмеймін, мен оразаның атмосферасына қазір кіріп кетіп, проникать етіп деп айтайын ба? Сондай бір ерекше бір әсерде, халде жүрмін өзімше. Сол себепті сіздерге де сол әсерді халге кіріңіз. Қалай кіремін? Ұстаз, қалай кіремін ол халге? Қазірден бастап таспихтарыңызды алып, пайғамбарымыздың сүннетінде келетін таспихтарды айтып жүріңіз. Мұсылман қорғанын алып, ішіндегі дұғаларды айтып жүріңіз, дұға жаттап жүріңіз. Құран ақырын оқып, ақырын ашып бастаңыз. Атмосфера келет. Уағыздар тыңдап бастаңыз. Келет атмосфераның барлығы. Иншалла солай. Алла тағала баршамызға разы болсын.
үлкен сауаптан жазсын. Ва ахиру дауана анилхамдулиллахи роббил аламин.